Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен. Тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Алмат Хамид, сурдо аудармашы Айгүл Жұмашқызы. Алдымен аңдатпа. Тұңғыш президент жолымен Қазақстан Халқы Ассамблеясы 25 жылдығына орай ұйымдастырылған республикалық жоба бүгін елбасының туған жері Қарасай ауданында бастау алды. Елімізде қандастарды қабылдаудың 2020 жылға арналған квотасы белгіленді. Үкімет қаулысымен бөлініп отырған жеңілдік биыл 1378 адаммен шектелген. Қандас бауырларымыздың Қазақстанға келуге шектеуі емес. Тұрғындар назарына, облыста электр энергиясы қайта қымбаттады. Тұрғындар енді 1 киловатт жарық үшін 15 теңге төлейді. Энергия өндіруші компаниялардың 12.7%-ға өсу байқалады. Тұңғыш президент жолымен Қазақстан Халықтар Ассамблеясының 25 жылдығына орай ұйымдастырылған республикалық экспедиция басталды. Салтанатты ашылуы елбасының туған жері Қарасай ауданында өтті. Шараға Қазақстан Республикасы президент әкімшілігінің жанындағы делегация мен Қазақстан Халқы Ассамблеясы мүшелері қатысты. Үшқоңырдағы спорт кешене жиналған халық осылай дебрандатты. Бұл тегін емес. Елдегі Қазақстан Халқы Ассамблеясының негізін елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев қалады. Әлемде теңдесі жоқ, бұл құрылымның бүгінде беделі биік, абыройы зор. Ел бірлігін нығайтудағы рөлі ерекше. Мұнымен тұңғыш президентіміз әлемге көреген басшы, стратег саясаткер екенін айқындады. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев есімі бүкіл әлемде бірлік, бейбітшілік, келісім ұғымымен тең қабылданды. Құрметті халайық, осы дай үлкен жоба арқылы Қазақстан халқының бірлігі ынтымағы ары қарай дами береді деп сенеміз. Барлығымызда ел басы жолмен жүре берейік. Қазақстан көп ұлтты мемлекет. Бүгінде 130-дан аса этнос өкілі бір шаңырақ астында бейбіт өмір сүріп жатыр. Оның 100-ден астамы Жетісу аймағын мекендейді. Қазір облыста 70-ден аса этномәдени ұйым жұмыс істейді. Амандық Баталов тұңғыш президент жолымен экспедициясын облыста бастау алғаны үлкен мәртебе екенін жеткізді. Елбасымыз дүниеге келген аумақ экономикасы күннен күнге дамып келе жатқанын тілге тиек етті. Бұл жетістіктер бірінші президентіміздің қажырлы еңбегі мен көреген басшылығының арқасында екенін атап өтті. Бүгінгі таңда облыстың бюджеті 580 миллиард теңгеден асып, рекордтық көрсеткішке жетіп отырмыз. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жалпы сомасы 10 миллиард теңгеден болатын 580 жоба жүзеге асылды. Осының бәрі елбасының бастамасымен қол жеткен табыстар. Тұңғыш президент жолымен халықтың экспедициясына сәт-сапар тілеймін. Ассамблея мерейтойына арналған тұңғыш президент жолымен экспедициясының маңызы зор. Мақсаты елбасының ашылмаған қырларын насихаттап, тың деректер жинау. Бұл шара әсіресе жастар үшін берері мол. Мәселен, Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбек жолы, отан алдындағы қалтқысыз қызметі жас буынға үлгі өнеге. Қазақстан мемлекетін тік тұрғызып, бүкіл әлемге танытқан біздің елбасымыз, сондықтан да бүкіл жастар болып, жас болып біз осындай үлкен шараны қолдаймыз. Жыл бойында да біз жастардың атынан оны дәріптеп насихаттауға дайынбыз. Я как один из молодых членов Республиканской Ассамблеи народа Казахстана. Мен елдегі Қазақстан Халық Ассамблеясының ең жас мүшесімін. Бастау алған жобаны маңызды деп білемін. Тұңғыш президент жолымен экспедициясы негізінде көптеген тың ақпараттар аламыз деген ойдамын. Салтанатты жиында облыстағы өзге ұлт өкілдері патриоттық әндер шырқап, мың бұрала билеп, мереке көркін қыздырды. Сондай-ақ облыс әкімі тұңғыш президент жолымен экспедициясы эстафетасын Қарағанды облысына табыстады. Енді бұл аймақ осы тақырыптарға байланысты түрлі шара ұйымдастырмақ. Сондай-ақ Нұрсұлтан қаласынан келген меймандар тұңғыш президенттің атамекен тарихи мәдени музейіне барды. Онда олар елбасының өмірі мен еңбек жолы жайында мол мағлұмат алды. Еліміздің Қазақстан Халқы Ассамблеясы хатшылығының меңгерушісі Жансейіт Түймебаев облыс әкіміне ризашылығын білдірді. Мұражайға ассамблея белгісімен кәдесый түрік композиторының елбасына арнаған аудиожазбасы мен кітабын экспонат ретінде табыстады. Мадина Берікқызы, Жаслан Шынгенже, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Қарасай ауданынан. Облыста аудан қала әкімдері есебі жалғасып жатыр. Бұл қатарда Текелі қаласы әкімі де бар. Өткен 2019 жылы шағын шаһарда атқарылған жұмыстар жетерлік.
Бразын Бахтер Унербаев халық алдында тізіп шықты. Есептік жиын облыстық мәслихат хатшысы Султан Дүйсенбінов пен облыс әкімінің этика жөндегі кенешісі Ғали Асқар Сарбаевтың қатысуымен өтті. Бұрынғы кен кейінгі моноғала текелі тегерінде дамып кетпесе де өндірісті қала санатын сақтап келеді. Өткен жылы өндірісі 23 миллиард теңгенің өнімін өндіріпті. Басты тірегі Вапи Майнинг зауыты 9000 тонна қолданбалы шойын өндіріпті. 1030 тұрғынды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. 2019 жылы қатарына ағалтын атты шыланған әкті шығаратын зауыт қосылды. 30 жұмыс орын ашылды. Ал электромарганит зауыты ішкі нарыққа болат құймасын шығара бастады. Айына 50 тонна өнім өндіріп, 40 адамды жұмыспен қамтыды. Текелде қалаған адамға жұмыс көп дейді қала басшысы. 2019 жылы 495 жұмыс жаңа жұмыс орын ашылған. Мынау жұмысқа орналасу орталығына хабарласқан 1338 адамның барлығын 98% жұмысқа орналастырған. Сондықтан өздеріңіз білесіздер, осы Текелі қаласында зәкірлік жоба бойынша іске асырылып жатқан жобадағы Текелі кен байыту комбинатында қазір бүгінгі таңда 1030 адам жұмыс атқарады. Оның 80-90% Текелінің жергілікті тұрғындары. Шағын қала аграрлық салаға да өзінді гүлес қосып отыр. Бетке ұстары, гринхаус жылы жайы бейіл жаңғыртылып жатыр. Алма-Дария қожалығы жаңа жылы жай құрылысын аяқтады. Шағын және орта бизнесте ірілі сақты 1500 нысан бар. Бастылары туризммен байланысты. 2019 жылы 161 миллион теңгеге қызмет көрсетіпті. Ішкі туризм біртіндеп өсіп келеді. Өткен жылы тынығушы 5000-нан асыпты. 2020 жылғы жоспарда Текелі халқын қуантып отыр. Ауқымды жоспарда ең үлкен 6-шы мектепте сол күрделі жөндеу жұмыс өткізеді. Сейсма усилениесімен. Сонымен қатар жолдарды жөндейміз. 2-40 пәтерлі үйдің құжаттары дайын. Барлық мемлекеттік сараптамадан өткен. Соған қазір тапсырыс береміз, бюджеттен қаражат бөлінсе. Сол үйді саламыз, себебі бізде тұрғын үй сұрап жатқан адамдар көп. Оның ішінде көп балалы аналар бар, мұғалімдер бар, дәрігерлер бар. Мәселесін шешуге бұл бағытта жұмыс атқарамыз. Бақтияр Өнербаев проблемаларды да жасырмады. Талдықорған Текелі газ желісі сәтті аяқталған. Қала ішінде газ тарту, тарату ісінде кедергі тіркелді. Газ мәселесімен айналысқан инвестор болып келген Астас инвест компаниясы, олар алаяқ болып шықты, халықты алдап ақша жинаған, соның ақшасына мына газопроводты салған, өздерінің бір тиын ақшасын салған жоқ. Қазір олардың үстінен іс қозғалған, ал тұрғындар олардың жасаған іс-әрекетіне сотқа беру керек. Қазір бұл бағытта біз бюджеттен қаражат сұрап отырмыз, бюджетпен жобалы құжаттар жұмыстарын дайындаймыз, сөйтіп ары қарай инвестор тартамыз ба, болмаса бюджеттен қаражат сұраймыз ба, газ мәселесін шешу керек. Осы уақытта жұмыс атқарамыз. Текелде 4 көше жаңарған еді. Бесеуі биыл жасалады. Жайлап жаңадан тұрғын үйлер салынып жатыр. Достық шағын ауданында көп пәтерлі үй қолданысқа берілмек. Қала абаттандырылып, сәулеті артып келеді. Сонысына қарай Текелге жастар да келіп жатыр. Соңғы жылда 17 маман келіпті. 2019 жылды жастар жылы деп жариялаған болатын. Сол арнайы елбасымыздың қолдауы арқасында, осы қала әкімі Бақтияр Әлтай Өнербаевтың қолдауы арқасында былтыр жылы осы Текелі қаласынан арнайы пәтердің кілтін алып, сол пәтерде қазіргі кезде тұрып жатырмын. Текелі қаласында жастарға, осы жас мамандарға көптеген жағдайлар жасалып жатыр. Білім саласында да игі жаңалықтар бар. 2019 жылғы түлектердің 64-ті грантқа оқуға түсіпті, 13-ші шетелде оқып жатыр. Денсаулық саласы да салымды. 855 миллион теңгеге қаржыландырылған. Қалада 415 көп балалы отбасы бар. Мемлекеттік демеушілік көмек көрсетіліп келеді. Қысқасы, Текелінің тірлігі өзені секілді. Буырқанып жатыр. Осыған байланысты жиын соңында өткен қоғамдық қабылдауда соншалықты көп сұрақ болмады. Жазылған 14 адам көтерген мәселе қала әкімінің назарында жүрген жайттер уақытымен шешілетін айтылды. Алмат Хамит, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Текеліден. Елімізде қандастарды қабылдаудың 2020 жылға арналған квотасы белгіленді. Үкімет қаулысымен биыл ол 1378 адаммен шектеліпті.
Салыстырып айтар болсақ, өткен жылға қарағанда 653 адамға қысқарыпты. Жыл сайын ата жұртқа қоныс аударушыларға беріліп отырған жеңілдік биыл неге аз? Квота қай өңірлерге бөлінді? Кәмшат Мұхамеджан тарқатады. Балам, мынау қазақтың жері ме? Иә, ата, бұл қазақтың жері. Я, егемендік алғалы атамекен деп аңсап, Алатау мен Сарыарқаны бетке алған қазақ көші толастаған емес. Ресми деректерге сүйенсек, бүгінге дейін миллионнан астам қандасымыз тарихи отанға оралыпты. Ал олардың саны өткен жылы 17661 адамды құраған. Жалпы шекарасып жеткендер ең тығыз шоғырланған аймақ Түркістан, Алматы, Маңғыстау облыстары мен Жаңаөзен, Нұрсұлтан қалалары. Мәселен, биыл қаңтардың 1 мен 24 аралығында Жетісу жеріне 1165 ағайын келген. 20-шы жылы осы жылдың басынан деп айтсақ, бүгінгі күнге дейін 1167 адам құжаттарын тапсырып жаңа халықты қызмет көрсету орталыққа бізден орылма мәртебесін жаңа алды. Шеттен келген әр қазақ баласын мемлекет қараусыз қалдырған емес. Елімізде жыл сайын оларға арнап өңірлік квота қарастырылып келеді. Қандастар мен қоныс аударушыларды қабылдаудың биылғы ережесі былайша бекітілген. 2020 жылы квота жалпы 1378 адамға бөлінді. Олар жоғарыда көрсеткен 5 облысқа ғана қоныс аударулары шарт. Көшіп барған азаматтарға бұл аймақтарда мемлекеттен бірнеше жеңілдік берілген. Алғашқысы, қандастарға өз күнін көріп, кәсібін дөңгелетуге субсидия қарастырылған. Екіншісі, отбасының әрбір мүшесіне 35 айлық есептік көрсеткіш көлемінде 84 мың теңге көлемінде бір жолғы төлемақы төленеді. Тұрғын үйді жалдау, жалға алу, шығыстарды жабу үшін де жанұяға арнайы төлемақылар тағайындалған. Дәл қандас бауырларымызға қатысты квотаны сол солтүстік өңірдегі жергілікті атқарушы органдардың қабылдау мүмкіндігіне байланысты. Егер де былтырғы жылы сол 5 өңірде 2000-нан астам адамды қабылдауға мүмкіндігі болса, қабылданды 2031 адам. Олай болса, 20-шы жылға сол өңірлердің әкімшіліктердің берген тапсырыстары бойынша барлығы қабылдауға мүмкіндігі сол 1400 адам. Сондықтан біз квотаны белгілеген кезде сол солтүстік өңірлерге ғана жасалады ол квота, және де сол жерде әкімшіліктердің ұсыныстары негізінде жасалады. 2019 жылы елімізде 2031 адам өңірлік квотамен қабылданған, ал биыл олардың саны 653 адамға қысқарып отыр. Министрлік мұны қандас бауырлардың елге келуіне шектеу емес деп түсіндірді. Оның себебі былай, бұл квота деген қандас бауырларымыздың Қазақстанға келуге шектеу емес. Былтырғы жылы мысалы 17600 біздің қандас бауырларымыз келді. Олардың бізде Қазақстанның қай өңірінде тұрам десе, өз еркі. Сондықтан оны ешкім мәжбүрлеп басқа жаққа көш деп айта алмайды. Қандастардың арасында квотаға қарап отырмай, тіпті оны алмай кәсібін шаруасын дөңгелетіп отырғандар өте көп. Дәрігер Талғат Нығымет солардың бірі. Қытайдағы медициналық оқу ордасын үздік аяқтаған ол, үйренген білімін қазақ елінде кәдеге жаратуға асықты. Елге орала сала, өз қаражатына Талдықорғаннан медициналық орталық ашты. Сап дертіне дауа іздегендерге сапалы ем-дом ұсынып, халықтың ықыласына бөленіп келеді. Одан кейін бар бос жаққа келдім, жұмысын дауысып, қазір менде сол хирургиялық емес, алғашқы медициналық көмекті көрсетіледі, терапия жағынан. Осы отаның жаңағы көшіп келгеннен кейін осындай қолдап қуаттауының арқасында осындай ешкім бізді қағып отқан жоқ, барлығы заңды. Ешкімге алақан жаймай-ақ тынымды тірлік етіп отырған бір азамат Тұрдалы Талдықорғанға табан тірегеніне 12 жыл. Алғашында тұрақты жұмысы болмаған ол біраз қиын күндерді басынан кешті. Жалдамалы жұмысшы болды, құрылыста істеді. Кейін қолөнерлігін пайдаға асырып, өз ісін бастап кетеді. Ат әбзелдерін түрлі бұйымдарды қолдан жасап, кәсібінен нәсіп тауып отыр. Осы дүниелердің бәрін сауданы бастағаныма міне 5 жыл болды. Бұйырса 5-ші жылы. 5-ші жылға осындай тірлік жасап осы қалға келе жатырмыз ғой. Қазақстанға біз осындай жұмыс жасаймыз, игілікті жұмыстар жасайық. Қазақстанға біраз болса еңбегіміз сіңсін деп келген адамдарымыз біз. Осы жұмыс жасап жатырмыз. Аллаға шүкір, 5 бала өсіріп жатырмын.
Атамекенге оралмақ ағайындар үшін Алматы облысы ең қалаулы аймақтың бірі. Қандастар ең көп шоғырланған өңір. Сондықтан соңғы 2 жылда облыста шеттен келген азаматтарды қабылдау квотасы тоқтатылған еді. Бірақ бұл жерінәті жетсу жерін аңсап келген ағайындарға тоқтау болмай тұр. 2019 жылы өңірге арғы беттен 6737 қандас оралыпты. Камшат Мұхамеджан, Әзиза Ғазизқызы, Ринат Өтеев, Қайрат Қазтұрған, жетсу арнасы, Талдықорған. Ниет болса, жұмыс бар. Талдықорғанда жұмыссыз жастар үшін бос орындар жәрмеңкесі өтті. Жастарға қызмет көрсету орталығында ұйымдастырылған шараға қыз-жігіттер көптеп келді. Оларға мамандар мемлекеттік бағдарламаларды жан-жақты түсіндіріп, көкейтесті сауалдарына жауап берді. Мұнан бөлек 15-ке жуық мекеме өкілдері өздеріне қажет вакансияларды ұсынды. Екі қолға бір күрек таппай жүрген жастар түйіндемелерін таратып, өздеріне ыңғайлысын таңдады. Қалалық жұмыспен қамту орталығы қызметкерлерінің ақпарынша, қазір шаһарда 260 бос орын бар. Оның дені кәсіптік мамандықтар. Жалпы мұндай жәрменке әр 90 сайын ұйымдастырылады. Жол жөндеу құрылыстарына жол жөндеуші, сонымен қатар әлгі тракторист дейді, бульдозер дейді, қазіргі таңда да сол мамандыққа тапшы мамандықтар бойынша жұмыс орындары бар. Былтырғы таңда 7000 адамды мемлекеттік шараға тартқан болатынбыз. Биыл да жоспарда 5000 адаммен жұмыс жасау жоспарда бар. Алматы облысында электроэнергиясы қайта қымбаттады. Қаңтар айынан бері тариф 4-6% өскен. Тұрғындар енді 1 киловатт жарық үшін қосылған құн салығымен бірге есептелгенде 15 теңге төлейді. Бұл туралы облыстық табиғи монополияларды реттеу департаментінің қызметкерлері Жетісу медиа диалог алаңында өткен баспасөз жиынында айтты. Бағананың қымбаттауы электр беруші ұйымдардың тарифті өсіруіне байланысты болды дейді мамандар. Өндіруші компаниялар тарифті 15% арттырыпты, алайда жауапты органның араласуымен 4% төмендеген. Бұл 18 жылмен қара салыстырғанға 1 теңгеге төмен өсім, яғни бұның негізгі себебі энергия өндіруші компаниялардың 12-7% өсу байқалады. Сол себептен энергия беретін бізде Жетісу энерготрейд жауапкершілікті серіктестігі өзінің бағаны көтеру себебі осыдан болып табылады. Қалған коммуналдық қызметтерге биылғы жылдан өсім күтілмейді. Италияның солтүстігінде жүрдек пойыз жолдан шығып кетті. Ал Қытай мемлекеті коронавирусты тексеретін робот жасап шығармақ. Осы және өзге де жаңалықтар жаһан топтамасында. Милан-Болония арасына қатынайтын жүрдек пойыз Лоди провинциясында релістен шығып кетті. Бір адам қаза тауып, 30-ы зардап шеккен. Оқиға орнында құтқарушылар мен жедел жәрдем апаттың мән жайын анықтап жатыр. Робот дәрігерлер іске кірісет. Қытайда медицина қызметкерлерінің орнына коронавирус жұқтыру қаупі бар науқастарды тексеретін робот құрастыру жұмыстары басталды. Жобаны жедел іске асыру үшін роботты құрастыруға институттың әр бөлімінің мамандары жұмылдырылды. 2020 жылдың алғашқы айы бүкіл Еуропа тарихындағы ең ыстық қаңтар ретінде тіркелді. Мұндай мәліметтерді Коперник мониторинг қызмет ұсынды. Мамандардың айтуынша температура 2016 жылғы рекордтық деңгеймен салыстырғанда 0,2 градусқа, ал 2010 жылға дейінгі орташа көрсеткіштен 3,1 градусқа көтерілген. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Айзада Оразалы, Ардана Құрсабаева, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанға эталон меха тондар жәрменкесі қайта оралды. Көрмеге ресейлік фабрика өнімдерінің түр-түрі қойылған. Дизайнерлердің эксклюзивті тондары мен ішіктерін сатып алғыңыз келсе, Илья Шанскіров атындағы мәдениет үйіне келіңіз. Көздің жауын алатын бұл тондар Ресейдің Пятигорск қаласынан әкелінген. Мұнда жалпы 400-ге жуық ішіктердің түрелінген. Талғамыңызға қарай ұзының қысқасын, жеңді жеңсізін, түрлі түстісін таңдай аласыз. Құндыз, түлкі, бұлғын, сусар. Қайсысын қалайсыз? Нәзік жандыларға арналған жағалы сыртқы киімнің мұнда бәрі бар. Табиғи тері өнімдерінің сапасы да, бағасы да қолжетімді. Көрмеге келгендердің көңілінен шығып жатыр. Тігін фабрикасынан тікелей жеткізілген сырт киімдер бағасы нарықтағы құнынан анағұрлым арзан. Қазіргі кезде көп адамдар осы тон кигенді жақсы көреді. Өзімізде соның ішінде бармыз.
бізге осы Талдықорған қаласына осы жәрменке жылына екі рет жүреді кеп тұрады. Келген сайын осы жерден халық үзілмейді, товарлары жақсы, ұнайды бізге, алып жатырмыз, тағы да міне көріктеп келдік. Гүлжан Шарыпханқызы тон мен шікті тәуір көретін әйелдердің бірі. Талғамына қалауының орайы келмей жүрген осы жәрменкеден жаңа үлгідегі тонын тапты. Бірден ұнатып, құндыз шікті 30%-дық жеңілдікпен сатып алды. Жаңаша ғой енді кішкене. Соны алам ба деп ойлап жүредім. Мынау жәрменке жақсы болды міне. Бағасыдан нормаль. 700 мыңға таяуды. Мысалы 400 мыңға алуға болады екен. Ұнап жатыр, жәрменке жақсы, мына халыққа алысқа сабылмай-ақ, өзіміздің қаламыздан келіп басықпай таңдап алуға кішкене мүмкіндік бар. Эталон Меха жәрменкесінен кез келген жастағы қыз-келіншектер өзіне жарасымды тонды таба алады. 40-тан 64-ке дейінгі өлшемдер бар. Мұнда орта жастан асқан әйелдер классиканы таңдаса, жастар ашық түсті, еркін үлгідегілерін таңдайды дейді жәрменке әкімшісі. Біз тондардың құндыз мутон қаракөл терісінен тігілген үлгілерін әкелдік. Барлығы Ресейдегі фабрикада тігілген, сапалы. Қазір бізде науқан жүріп жатыр. 50%-ға дейін жеңілдіктер жасаймыз. Ал көңіліңізден шыққан тонды алуға ақшаңыз жетпесе, оның да жолы қарастырылған. Банк арқылы несие алуға болады. Айта кетейік, мәдениет үйінде тондар сатылымы ақпанның 9-ына дейін жалғасады. Жұмыс уақыты таңғы 10-нан кешкі 20:00-ге дейін. Меруерт Қыдырбайқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Жамбыл ауданында жас ақындар айтысы өтті. Шара белгілі ақын Есенқұл Жақыпбектің 66 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылды. Жыр додасына 15-ке тарта айтыскер қатысты. Қашанда сөздер еді, баталыға сәттілік тілеңіздер, сапар ма? Ерасыл Жұмабек айтысқа қатысқан ең жас ақын, 13 жаста, албырт, алғыр. Ешкімнен тайсалмайды, өзіне сенімді болғаннан да қорықпай сахнаға алғаш болып шықты. Өзінен бірнеше жас үлкен қарсыласына топ алдында жігерлене сөз қайырды. Қолма-қол суырып салып, жыр сайысында қарсыласына тойтарып отырды. Қазақтың қасиетті өнерін жалғастырушы жас өрен бүгінге дейін бірнеше аудандық, облыстық додалардың жүлдегері атанған. Осы айтысқа қатысып жүргеніме менің 1 жыл болды. Көптеген айтыстарға қатыстым, ең алғашқы айтысым осы Есенқұл Жақыпбековтің айтысы болды. Ол жерден бас жүлдені алдым. Мен бұл айтысқа 1-1.5 айдай дайындалдым. Жыр додасында өңірдің түкпір-түкпірінен және Алматы қаласынан келген 14 айтыскер қатысты. Айтқандары құрғылжақ, бос сөз емес. Туған жер, ұстаз мәртебесі, елді мекендерді жаңарту ісі сынды мәселелерді көтерді. Есенқұл Жақыпбектің өмірін, шығармашылығын жырға қосты. Ақын емес төрдегі әкім болсам, жасарымды жасар ем мен дел үшін. Жыр жарыста жүйріктерді белгілі айтыскерлер мен мәдениет өкілдерінен құралған қазылар тобы бағалады. Олар әр қатысушының тіл байлығы, дәстүрлі айтыс мақамын үйлестіре білуі, сахна мәдениетін сақтауы мен суырып салмалық қасиеттерін сарапқа салды. Айтыстың деңгейі өте жақсы, ақындар дайындалып келген, оның үстіне өздерінің жастарына сай, ыңғайларына сай айтысып жатыр. Үлкен жырдың думаны болып жатыр. Жастардың өздерінің жасына, талабына, әрекеттеріне сай жақсы айтыс болып жатыр деп асынсызып айта аламыз. Жастардың мүмкіндігі көп, өзі бәрі әрине Жамбыл болып кетпес, бәрі Абай болып кетпес, бірақ жақсы келе жатқан жастар бар арамызда. Жалпы жас буын өкілі арасындағы айтыс мүшәйрасы Сарбастау жерінде осымен екінші рет өткізілді. Мақсаты қазақтың төл өнері мен құдіретті сөз арқылы жастарды ұлт руханиятына бағыттау. Біз бұл айтыс өнерін осы Есенқұл ағамызды өзіміздің ауданымыздың, ауылымыздың тумасы болғандықтан осы Есенқұл ағаның осы айтыс өнерін, өлең жырларын оқушыларымызға дәріптеп, насихаттап, осындай оқушыларымыз, Есенқұл ағамыздай оқушыларымыз шықса деген ниетпен осыны жоба ретінде қолданып, мектебімізде іс-шаралар өткізіп жатырмыз. Жарыс қорытындысына сай бас жүлде алматылық Мөлдір Айтбайға бұйырды. Ал бірінші орынды Жамбыл ауданының жас ақыны Әмір сатып алды. Екінші орынды алматылық Нұрбол Жауынбаев алды. Үшінші жүлде жамбылдық Айым Асылбек қызына берілді. Амина Құдайберген, Ерболат Антелов, Жетісу арнасы, Жамбыл ауданынан. Талғар ауданында каратэден жасөспірімдер мен қыздар және ардагерлер арасында республикалық турнир өтті. Оған еліміздің әр аймағынан 400-ге жуық спортшы қатысты. Бірнеше салмақ дәрежесі бойынша мықтыны анықтады. Жарыс Алатау спорт мектебінде ұйымдастырылып, екі күнге созылған.
Жар шығыш жекпе-жек өнерінің Кюкушинкай карате түрінен өтті. Онда 9 облыс пен қалалардан келген спортшылар жас ерекшелігі бойынша 3 топқа бөлінді. 47 түрлі салмақта үздіктер анықталды. Бұл турнир халықаралық дәрежедегі спорт шебері Бекмұрат Мақсұтовтың жүлдесіне арналды. Каратешілер бәсекесіне Алмалы спорт мектебінің оқушылары да арнайы келген. Данная школа дюши алмалы. Біздің мектепте бокс, крик-рим, самбо күрестері және волейбол спорт түрлері бойынша 957 оқушы дайындалады. Арасында Қазақстан чемпиондары да бар. Каратэшілеріміз жуырда Стамбулдан өтетін Европа біріншілігі мен Токиода болатын әлем чемпионатына қатысуды жоспарлап отыр. Бұл жарыс кейбір өрен үшін өміріндегі алғашқы ірі спорттық додасы болады. Соның бірі Дастан Серікқали. Биыл 4 жасқа толып отыр. Қарқынды жаттығу мен мұқалмас жігерінің арқасында ол финалға шықты. Семей қаласынан Астан жеңісін келдім. Маған каратэ ұнайды. Екі күн бойы өткен жарыс қорытындысы бойынша Алматы облысының спортшылары 1-ші, 2-ші, 3-ші дәрежелі 38 медальді жеңіп алды. Турнирдің үздік каратэшісі 70 келі салмақта өнер көрсеткен Алмалы спорт мектебінің оқушысы Виктор Ильченко болды. Басқа да жеңімпаздар мен жүлдегерлер бағалы сыйлықтармен марапатталды. Жарқын Нұрланұлы, Ербол Атанделев, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Сөздеріңізбен ертең эфирде қауышамыз. Аман сау болыңыздар.